Почувствуйте разницу между аналоговым и цифровым телевидением. Переходите на цифровое телевидение Алма-ТВ и получите цифровую приставку без дополнительной платы и 720 часов просмотра максимального пакета или пакета TV HD в подарок. Ощути полное погружение в мир HD-телевидения. Жоғары сапалы ұн. Жыл басынан бері қалада 400-ден астам өрт оқиғасы тіркелді. Мамандар тұрғындарды қауіпсіздік шараларын сақтауға шақырды. Все городские суммы, вплоть до бумаги, будет закупать отдел. Мемлекеттік сатып алулардың барлығын бұдан бұлай мемлекеттік сатып алу бойынша мекемелер атқарады. Бұл да сыбайлас жемқорлық мәселесін шешу жолдарының бірі. Эфирде тәуліктің кешкі жаңалықтары, студияда Гүлбар Шынаққатова, қайырлы кеш. Жыл басынан бері қалада 400-ден астам өрт оқиғасы тіркелді, оның 200-ден астамы тұрғын үйлерде болған. Өрт негізінен тұрмыстық электр құрылғыларын пайдалану кезінде қауіпсіздік ережесін сақтамау, тыйым салынған жерлерде шылым шегу себептерінен тұтанған. Осыған орай мамандар тұрғындарды қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауға шақырады. Ақтөбе қаласы төтенше жағдайлар басқармасы біздің қала тұрғындарына ескертетін жайтымыз ол жаңағы белгіленген жерлерге темекі тартса деп ескертеміз. Үй жағдайда шеуге болмайды темекі. Тұрмыстық электр аспаптарын пайдаланғанда жаңағы өрт қауіпсіздігін сақтаңыздар. Сонымен балаларды қараусыз қалдырмауыңызды сұраймыз. Байнұр ИП жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен Сазды ауылындағы номері 26 басқарушы компания арасындағы түсініспеушілік тұрғындарды байланыссыз қалдырды. Сазды ауылында бір аптадан бері телефон байланысы үзілген. Ұялы телефонды қолданбайтын зейнеткерлер туыстарымен байланыс алмай отыр. Қабдурахим Болатов Сазды ауылында 1976 жылдан бері тұрады. Бүгін ол бізге бүтін ауылдың шағымын жеткізді. Сазды ауылында аптаға жуық уақыттан бері телефон байланысы үзілген. Қария сырттағы балашаға туыстармен байланыс алмай отыр. Тіпті жедел жәрдем қызметін шақыру үшін де телефонға жет. Үйдегі немерелері ғаламторсыз қалған. Мәселен айтып, жауапты мекемеге хабарласқанымен өзгеріс жоқ. Войнорский. Взяли, отключили уже шестой день. Алты күннен бері байланыс жоқ, далада қалғандай күй кешіп жүрміз. Телефон байланысы Байнұр ИП мекемесіне тиесілі. Оларға хабарласқанымда мамандары байланысты үзіп қойдық, себебі жалға беріп отырған ғимарат өзгеге өтті деді. Қайда барамыз? Кімнен көмек сұраймыз? Байланысқа жауапты Байнұр ИП телекоммуникация компаниясы мына ғимаратта орналасқан. Бұрын бұл ғимарат Сазды ауылдық округінің әкімдігі болған. Бірақ ауыл Астана ауданына қосылғалы қазір мұнда әкімдік жоқ. Ғимарат номері 26 басқарушы компанияның қарауына берілген. Ішінде тек басқарушы компания басшылары мен полиция бөлімшесінің қызметкерлері отырады. Байнұр ИП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі сазылықтарға 10 жылдан бері қызмет көрсетеді. Телекоммуникация компаниясының директоры Бауыржан Әжімұрзаев. Заевтың сөзінше өздерінен кінә жоқ. Кеңседегі құрылғыларды ажыратып отырған басқарушы компания басшылары. Управляющий компания біз бір ақты тоқты шартпенен актив ғласын аптан аламыз. Ол просто кеңсен ешін кіреті автоматтарды арыпсайды, сосын бізді жүйірмейді ішіне. Естерін сұрттан бәріне жауыпсады. Енді біз ескі сындырмаймыз ғой. Учасковыға да айттық, учасковыға да арызды жаздық. Номері 26 басқарушы компания басшысы Әнуар Ешшанов Байнұр ИП компаниясы үшін бөлмені жалға алу құнын өсірген. Бауыржан Әжімұрзаевтың айтуынша, бұрын кеңсенің бір шаршы метрінің құны 1000 теңге болыпты. Басқарушы компания келгелі 1500, жуырда 3500 теңгеге дейін өскен. Бұл ақымен телефон байланысын таратушы компания басшысы келіспейді. Мұның зияны ауыл тұрғындарына тиіп отыр. Қазір станция кеңсе ішінде тұр. Қыс уақытында оны қозғалта алмайды. Өзге жерге тек көктемде ғана ауыстыра алады. Ауылда 400 абоненті бар. Енді не істейміз? Қазіргі бізге кесірі тиіп отырған 130 мыңға біз оларға енді перерасчет жасаймыз. Енді істемеген телефонға ақшаны төле деп айта алмаймыз ғой.
Сосын олар мында звондап отыр, айтып отырмыз, енді күте тұрыңыз енді кішкене, штамдылық сақтаңыз енді, мына басымызды ашып алайық, мына бір директорменен. Сосын қосамыз енді бәрін деп. Телефон байланысы Сазда ауылында 1-3 желтоқсан аралығында мерекеге орай ғана қосылған. Кейін қайта сөндіріліпті. Бүгін кешкі сағат 6-да Астана әкімдігінде басқарушы компания коммуналдық қызмет өкілдері мен телефон байланысына жауапты мекеме басшылары жиналып, мәселені шешуге тырыспақ. Ал Байнұр ИП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қаладағы 12 елді мекенге қызмет көрсетеді. Әсел Салимова, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Мердігер компания Әбубәкір көшесі бұрынғы Красногорская көшесіндегі номері 8-ші үйді сапасыз жөндеген. Ал тұрғындар терможаңғырту бағдарламасы бойынша оның құнын 20 жыл өтеуге мәжбүр. Бұған келіспей отырған үй тұрғындары бүгін біздің редакциямызға шағымданды. Айман Болатқызы жалғастырады. Әбубәкір көшесіндегі 4 қатарлы 8-ші үй 2014-2016 жылдар аралығында терможаңғырту бағдарламасы бойынша жөнделген. Біздің өңіріміздегі мемлекеттік бағдарламаны жүзеге асырушы Табыс Ақтөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің тапсырысымен күрделі жөндеуді Мердігер Универсал Техснаб құрылыс компаниясы жүргізген және жұмыс сапасына 3 жылдық кепілдік берген. Осы 3 жыл ішінде құрылысшылар жөндеген шатырды жел ұшырып әкеткен. Ғимараттың сыланған қабырғаларында жарықшақтар пайда болған. Гарантийное обслуживание будет сделано сроком на 3 года. Былтырдан бері арызданып келеміз. Қалалық әкімдік тұрғын үй инспекциясы Табыс Ақтөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Универсал Техснаб компаниясының ешқайсысы мардымды жауап қатпады. Терможаңғырту бағдарламасы бойынша басталған іс аяқталуы қажет. Біздің басқа талабымыз жоқ. Жөндеу жұмысын жүргізгендер келіп кемшіліктерін түзеп кетсін. Тұрғызылғанына 60 жылдай уақыт болған ескі үйдің іші сырты түгел жөнделген. Тұрғындар терможаңғырту бағдарламасы бойынша жаңартуды сұрап, өздері өтініш жасаған. 48 пәтер иесінің әрқайсы енді 20 жыл бойы сапасыз жасалған жұмысқа 20 миллионнан астам теңгені төлеуге мәжбүр. Бүгінгі күнге Красногорский 8 үй бойынша сотқа шағымдаватырмыз. Себебі подрядчик Универсал Техснаб өзінің берген гарантиялық жұмыстарын обязательстволарын жасамай жатыр. Білмедіндері тоқтатылмайды олардың, но ол жұмыстар істеледі. В любом случае ол жұмыстар істелінеді. Универсал Техснаб істелмесе де, біз басқа бір адамдармен сөйлесіп ол жұмыстар істегіміз. 3 жылдық мерзімнің аяқталуына 3 айдай уақыт қалды. Тұрғындар сондықтан жаны шырып жүр. Кепіл мерзім аяқталғаннан кейін олар ешкімнен кемшіліктерді жоюды талап ете алмайды. Табыс Ақтөбе мекемесіндегілер мәселе шешіледі деп сендіреді. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Бүгін Тургенев көшесінде орналасқан халыққа қызмет көрсету орталығы 2 сағаттай тұрғындарға қызмет көрсетпеді. Түскі сағат 12 жарымда жертөледегі бөлменің бірінде салқын су құбыры жарылған. Соның салдарынан барлық цифрлық жүйе сөндіріліп, жұмыс тоқтатылған. Жедел жөндеу жұмыстары жүргізіліп, барлық жүйе іске қосылды. Ғимараттың жертөлесінде салқын су құбыры жарылып, электр қуаты өшірілген. Оқиға орнына жеткен Ақбұлақ қызметкерлері құбыр арқылы өтетін салқын суды тоқтатып, жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Ал ғимарат ішіндегі тоқтатылған қызметтік жүйелер 2 сағаттан соң іске қосылды. Салқын су құбыры неден жарылғаны белгісіз. Ғимараттағы құбырлардың барлығы жаңа, дейді қызметкерлер. Ақтөбе қаласындағы Тургенев көшесіне халық қызмет көрсету орталығында 12:30-да трубаның аяғысты белгісіз жағдайда жарылып, су кетуіне байланысты жұмыс тоқтатылды. Бірде сағат свет сөндіріліп, бір сағаттан кейін 2:00-де барлығы орнына келіп, қайтадан жұмыс сол тәртіпте жалғастырылды. 2 сағат бойы қызметкерлерді әбігерге салған төтенше жағдай ғимараттағы жөндеу жұмыстарының салдарынан болған деседі. Бірінші қабатта жөндеу жұмыстары басталған. Бұл қабатта келер жылы электронды қызмет көрсетіледі. Қазір дайындық жүріп жатыр. Екінші қабаттағы халыққа қызмет көрсету үстелдері әдеттегідей үздіксіз жұмыс істеп тұр. Гүлнара Жолжанова, Мержан Аманжолов, Тәулік. Мемлекеттік сатып алулар бойынша байқау өткізуді мемлекеттік қызметкерлерге сеніп тапсыруға болмайды. Бұдан былай мекемелерге қажетті А4 форматта ақпаратқа дейін комитет, басқарма жергілікті жерлерде бөлімдер сатып алып беріп отырады. Бүгін қалалық әкімдікте өткен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі комиссияның отырысында мемлекеттік сатып алу мәселесі талқыланды. Айман Болатқызы толықтырады. Жиында қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар, ауыл шаруашылығы және жолаушылар көлігі, автомобиль жолдары бөлімі басшыларының есебі тыңдалды. Баяндамалар мемлекеттік сатып алуды жүзеге асыруда сыбайлас жемқорлықтың алдын алу, мемлекеттік қызметтердің сапасы мен қолжетімділігі, бюджет қаражатын тиімді жұмсауға қатысты.
азаматтарды белсенді шараларға қатыстыру. Сонымен қатар бізде баламалы түрде жүргізіледі, мемлекеттік мекеме арқылы, үкіметтік корпорация арқылы жүргізіледі, және электронды веб-порталы арқылы жүргізіледі. Негізі электронды веб-портал арқылы бізде техникалық ахуаларға байланысты жыл басында кішкене аз қолданатын, қазіргі осы түсіндіру жұмыстарын өздеріңіз білесіздер, бізде Тургенева көшесінде үкіметтік корпорацияда біздің арнайы мамандар отыр, олар халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Сол арқылы қазір электронды түрде біздер 90%-ға жетіп отырмыз, 98%-ға жетіп отырмыз көрсетілген мемлекеттік қызмет бойынша. Мемлекеттік қызмет көрсетуді автоматтандыру сыбайлас жемқорлықтың алдын алу жолы. Қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі биылдық ақтөбеліктерге 40 мыңға жуық мемлекеттік қызмет көрсеткен, оның тең жартысы жұмыспен қамту мәселелері бойынша. Ал 449 миллион теңгеге мемлекеттік сатып алу жүргізген. Қаржының 90% мүмкіндігі шектелген тұлғаларға қажетті тауарлар мен құрал-жабдықтар сатып алуға жұмсалған. Өрескел бұзушылықтар анықталған жоқ, дегенмен процедуралық жағдайлар болған кезде заң шеңберінде кейбір кемшіліктер болды. Ол бір-екі маман бізде тәртіптік жаза қолданылды. Негізі мына айтып отырмыз, арнайы мүмкіндігі шектеулі тұлғаларға арнайы құрал жабдықтар алғанда өзіңізді білесіз, ол біздің тұлғалар жаңағы бағасына және оның сапасына мән береді. Бұл жерде жаңа әрі сапасы, әрі бағасы екеуі қолжетімді болған бойынша. Қала әкімі Ілияс Испанов бүгінгі жиында мемлекеттік сатып алуларды қалалық мемлекеттік сатып алу бойынша бөлімге жүктеді. Қалалық мемлекеттік мекемелерге күнбе-күн қажетті А4 форматтағы қағазына дейін осы ведомство сатып алып беріп отырады. Министрлік деңгейінде мемлекеттік сатып алу мен комитет облыста сәйкесінше облыстық мемлекеттік сатып алу бойынша басқарма айналысады. Жұмыс істеліп жатыр, себебі біздер ай сайын жиналыстар өткіземіз, алдын ала жұмыстарды өткіземіз. Сосын біздің Ақтөбе облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы біздің мемлекеттік қызметтердің агенттерінің өздерінің жұмыстарына сай жиналыстар өткіземіз, таратамыз, памятка дейміз, ескертпе. Солай бәрі жұмыстың нәтижесі әзірше жоқ. Ауыл шаруашылығы бөлімі механизация, егін, мал шаруашылығы, ветеринария бойынша 15 мемлекеттік қызмет түрін көрсетеді. 11 айда ауыл шаруашылығы тауар өндірушілеріне 200 миллион теңгеден астам субсидия берілген. Айман Болатқызы, Мирлан Аманжолов, Тәулік. Бүгін Санкт-Петербургте жоғары Еуразиялық экономикалық одақтың отырысы өтті. Кездесуге Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев қатысты. Мемлекет басшысы Еуразиялық экономикалық одақтың келесі саммитін 2019 жылы Астанада өткізу жөнінде ұсыныс жасады. Ел және шетелде өзге де ақпараттар легі келесі топтамада. Бүгін Сенат Каспий теңізінің Қазақстандық секторындағы Құрманғазы мұнай кенішін Ресеймен бірлескен жоба аясында әрі қарай барлауды мақұлдады. Құрманғазы жобасы 2005 жылы шілдеде жасалған өнімді бөлу туралы келісім аясында жүзеге асырылады. Болжам бойынша Құрманғазы кен орнында шамамен 1 миллиард тонна көмірсутегі ресурсын өндіруге болады. 2017 жылы қарашада Қазақстан мен Ресей Каспий теңізінің солтүстік бөлігін бөлу арқылы мемлекетаралық келісімге қосымша хаттама қабылдаған болатын. Сенат бекіткен қосымша хаттама барлау жұмыс старын жүргізуге қосымша 6 жыл беруді, одан соң тағы 4 жылға ұзартуды қарастырады. Қазақстан жаһандық терроризм рейтингінде 138 елдің ішінен 75-ші орын алды. Бұл туралы экономика және бейбітшілік институтының кезекті баяндамасында көрсетілген. Зерттеушілер Қазақстанды лаңкестік әсері ең төмен елдер тобына жатқызған. Ол топта Швеция, Жапония, Италия, Тәжікстан сияқты елдер бар. Көрші Ресей 34-ші орында, Қырғызстан 80-ші орынға орналасқан. Ал Беларусь, Литва, Түркменстанға лаңкестіктің тіпті де қатысы жоқ. Олар ең соңғы орында. Зерттеу соңғы 5 жылда 4 көрсеткіш бойынша жүргізіледі. Олар лаңкестік әрекеттердің саны, қаза тапқандар мен жаралылардың саны мүліктік шығын көрсеткіші. АқШ-тың КС-130 май құюшы ұшағы мен FA-18 жойғыш бомбалаушы ұшағы әуеде соқтығысып, тынық мұхитына құлады. Ұшақтардың бортында 7 адам болған, олардың екеуі тірі табылды. 5 адам із-түссіз жоғалған деп хабарлайды BBC. Құтқарылған әскери қызметкерлер Жапонияда теңіз жаяу әскерінің Ивакуни базасында тексеруден өтіп жатыр. Апат болған аумаққа жапониялық 6 кеме аттандырылды. Оқиға Жапония жағалауынан 300 шақырым жерде болған. Жапония теңіз күштерінің іздеу-құтқару қызметі мен АқШ ұшақтары іздеу құтқару операциясын бастады. Апат болған ауданда балық аулаушы кемелер болуы мүмкін.
Стамбул соты журналист Джамаль Хашогидің өліміне қатысы бар екі күдікті тұтқындауға санкция берді. Олар Сауд Арабиясының тақ мұрагері Мұхаммед бен Салманның бұрынғы бас кеңесшісі мен жалпы барлау қызметінің бұрынғы жетекшісі. Екеуі де Хашогидің өлімінен кейін отставкаға жіберілген. Түрік прокуратурасы бұрынғы жоғары лауазымды шенеуніктерді журналисті әдейі жоспарлап өлтіруге қатысы бар деп есептейді. Олар қазір Сауд Арабиясында түрік бас прокуратурасы Әл-Катани мен Әл-Ассиридің қылмысты ұйымдастырғаны жаңа дәлелдер тапқаннан кейін сот санкция берген, бірақ қандай дәлел екені айтылмайды. Оппозициялық журналист Джамаль Хашоги Сауд Арабиясының билігіне қарсы күресетін жастар қозғалысын құруды жоспарлаған. Оны 2 қазан күні Стамбулдағы Сауд Арабиясының консулдығында өлтіріп кетті. Канаданың Ванкувер қаласында Huawei компаниясы басшысының қызы Мэн Ван Джо ұсталды. Ол компанияның басқарма төрағасының орынбасары және қаржы директоры. Huawei Ван Джоудың қандай да бір заң бұзғаннан бейхабар екені мәлімдеді. АқШ оны экстрадициялауға сұраныс берді. Мэн Ван Джо Иранға қарсы америкалық санкцияларды бұзу деген күдік бар. 8 желтоқсан күні оны кепілге босату туралы сот тыңдауы өтеді. Канададағы Қытай елшілігі Мэн Ван Джоудың ұсталғанын адам құқығын өрескел бұзу деп атады. Пекин оны дереу босатуды талап етті. Еуропа комиссиясы Ресей тарататын жалған ақпаратпен күресудің жоспарын әзірледі. Жоспар 2019 жылдың мамыр айында Еуропа парламентіне және 2020 жылы Еуропа елдерінде өтетін сайлауға Кремльдің кедергі келтіруіне жол бермеу мақсатында дайындалып отыр. Бұл туралы Азаттық хабарлайды. Еуропа одағы Ресейді жалған ақпарат тарататын басты қауіп көзі деп біледі. Сириядағы соғыс, Украинадағы MH17 рейсінің апатқа ұшырауы және Солсберидегі химиялық шабуыл кезінде ресейлік жалған мәлімет тарату компаниясы қатты жұмыс істеді. Мұны дәлелдейтін құжаттар да бар. Енді басқа елдерде Ресейдің тәсілін үйреніп, жалған ақпарат тарату стратегиясын енгізуі мүмкін делінген Еуропа комиссиясы ұсынған жоспарда. Құжатта жалған ақпаратпен күресу үшін арнайы институттар жұмысын күшейту ұсынылған. Қылмыстық атқару жүйесінің лауазымды тұлғаларына қатысты бірнеше облыста тергеу басталды. Бұл туралы бүгін мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі хабарлады. Атырау облысындағы тергеу қапасы бастығының міндетін атқарушы жүйелі түрде 678 мың теңге пара алған. Ол бұл ақшаға сотталғандарды басқа түзеу мекемесіне ауыстыру, туыстарымен кездестіру үшін алған. Ал батыс қазақстан облысы қылмыстық атқару жүйесі департаментінің лауазымды тұлғалары азаматтарға арналған үкімет қызметкерлеріне жоғары зейнетақы алу үшін 1 миллион теңге пара берген. Ал УК 161-де 11 түзету мекемесі бастығының орынбасары сотталушыдан телефонмен сөйлесуге қосымша уақыт берген үшін тұрмыстық зат түрінде пара алған. Қазір тергеу жалғасып жатыр. Лауазымды тұлғалар кінәлерін мойындағандықтан қамауға алынбаған. Қазір арнамызда шағын жарнама, жаңалықтарымыздың келесі бөлімінен көретіндеріңіз. Мәйіттік тондыр мәселесі қалай шешіледі? Бүгін Ақтөбеде Жақсылық Досқалиев бастаған мамандар осы мәселені талқыға салды. Жедел жәрдем диспетчерлері халықпен қалай сөйлесуі керек? Фельдшерлер сөйлеу мәнерін жетілдіріп жатыр. Бұл екі жарылған жаңғақ, олардың айырмашылығы белгілі, бірақ байқалмайды. Таңдау жасай отырып, біз көбінесе жағдайға ерік береміз. Оптикалуда кездейсоқ таңдау сіздің көз көруіңіздің ақысына тең болуы мүмкін. Дива оптика салонында кездейсоқтыққа орын жоқ. Тек қана дәл-медәл есеп және әрдайым жоғарғы сапада мінсіз баға. Дүкендерді қымбат па? Бізден сатып ал. Светофор дүкендерінің көтерме бөлшек желісі. Бұл өз-өзіне қызмет көрсету режимінде жұмыс істейтін дүкен қойма. Күнделікті сұраныстағы барлық тауарлардың спектрі. Ыдыс-аяқ, азық-түлік, ойыншықтар, тұрмыстық химия. 15-20%-ға дейінгі төмен бағалар. Біздің екінші дүкеннің ашылуын жіберіп алмаңыз. Тек қана 1 желтоқсан күні. Сіздерді бағалы сыйлықтар, ұтыс ойыны күтіп тұр. Мекенжайымыз Заречный 1 ауылы, 115 А құрылыс. Біз сіздерді күтеміз. Светофор төмен бағалар дүкені. Қолдан жасалған сәнді де сіздің үйіңіздің сәні және әрдайым ұнамды сыйлық. Богема салоны Чехия мен Германияның алдыңғы қатарлы брендтерінің үздік фарфорлары мен хрустальдарының ыдыс аяқтарын ұсынады. Тікелей жеткізу, төлемнің барлық түрі, бөліп төлеу, сыйлық сертификаттары, түпнұсқалық сапа ең арзан бағамен. Богема, көңіл күйді көтеретін ыдыс. 101-ші атқыштар бригадасы көшесі 7, телефон 52 30 94.
киім қанша тұрады? 500 теңге. Ал балалар киімі? 500 теңге. Халық прайс дүкенінде барлық киім 500 теңгеден. Келіңіздер, Шернияз көшесі 60. Ал одан да арзанырақ болады ма? Әрине, екінші халық прайс дүкенінде барлығы 350 теңгеден. Киім, шаруашылық тауарлар, тұрмыстық химия, ыдыс-аяқ және тағы басқалар. Уәлиханов көшесі 10Б, Астана сауда үйіне қарама-қарсы. Бізбен бірге үнемдеңіз. Халық прайс дүкені. Бізде әрдайым бір баға. Халық прайс. Жаңа жыл қарсаңында ғажайып күтіп жүрсеңіз, қыс қорманға келіңіз. Зимнесад мейрамханасы сіздің компанияңызға арналған жаңа жылдық шоу бағдарламасын ұсынады. Сіздерді сиқырлы мерекелік кеште көптеген қызықтар, сайыстар және сыйлықтар, және де басқа ғажайып тосын сыйлар күтуде. Бәсекелестерден озып дәл қазір өзіңіз және достарыңыз үшін ең жақсы жаңа жылды 960-960 телефон номері бойынша қоңырау шалып, Зимнесад мейрамханасына тапсырыс беріңіз. Біз сіздерді күтеміз. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Шақарда ертең 6-шы халықаралық инвестициялық Ақтөбе Инвест 2018 форумы өтеді. Әлемнің 23 елінен 400-ден астам қонақ келеді. Арасында Корея, Әзербайжан, Қытай, Ресей мен Өзбекстан мемлекеттерінің инвесторлары бар. Бұл туралы бүгін өңірлік коммуникациялар орталығында айтылды. Форумда 30-ға жуық ірі жоба таныстырылады. 100 миллиард теңгенің меморандумына қол қойылады. Бұл форматты жалпы бір жерде 4-5 бағытты қамтып кетуге жоспарлау отырмыз. Бұнда жер қойнауын пайдаланушылар, жер қойнауына пайдаланушыларға ұсынатын қатты қазба байлықтары, сонымен қатар сұйытылған қазба байлықтары, мұнай, газ саласындағы бос кен орындарын біз ұсынуымызға болады. Сонымен қатар жалпы халық қолданатын құрылыс материалдары мен енді жер қазба байлықтарында қолдануға келетін сол туралы геологтарды шақырып. Сенім өсу даму форумына қатысушылар аймақтың инвестициялық әлеуетімен танысады. 5 жыл ішінде 50-ден астам келісімге қол жеткізіліп, 30-дан астамы жүзеге асырылды. Биыл өңірге 500 миллиард теңге инвестиция тартылған. Қазір 100 миллиард теңгенің 18 инвестициялық жобасы жүзеге асырылып жатыр. Ертең өтетін форумда құны 100 миллиард теңге болатын 8 меморандумға қол қойылады. Ал 6-шы халықаралық инвестициялық Ақтөбе Инвест 2018 форумын өткізуге бюджеттен 10 миллион теңге бөлінді. Ақтөбеде бүгін трансплантация орталығы мен мәйіттік донорды дамытуға қатысты жиын өтті. Оған елімізге танымал трансплантолог Жақсылық Досқалиев пен облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Әсет Қалиев дәрігерлер қатысты. Жиында денсаулық сақтау жүйесі туралы кодекске өзгертулер мен толықтырулар енгізілсе, ВЦ гепатиті мен туберкулез, сифилиске шалдыққандардың ағзаларын өзге адамға салу мүмкіндігі пайда болатыны айтылды. Жұлдыз Мейірханова тарқатады. Жиынға қатысқан тәжірибелі хирург Жақсылық Досқалиев еліміздегі трансплантация орталықтарының мәселесі ортақ екенін жеткізді. Мәйіттік донор саны тым аз, ал кезек күтіп отырғандар саны ай сайын өсіп келеді. Сондықтан мұндай орталықтар халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодекске өзгертулер мен толықтырулар енгізіп, жұқпалы дерт, созылмалы ауруы бар адамдардың да ағзасын пайдалануға рұқсат сұрап отыр. Дәрігерлер мәйіттік донорды тиімді пайдаланып, жұқпалы ауру оларды емдеу жолын қарастыруды ұсынады. Жақсылық Досқалиевтің айтуынша, заң бойынша мәйіттің ағзасын алып, кезек күтіп отырған адамға салуға болмайды. Дамыған елдерде бұған рұқсат берілген. Қазақстанда да келер жылдан бастап осы тәжірибе қолданылуы мүмкін. Заң жобасы қазір парламентте талқыланып жатыр. Мәйіт адамның мәйіті. Ол біздің Қазақстанда 5 адамның өмірін ары қарай жалғастыруға көмектеседі деген оған біздің көзіміз жетеді, оның ішінде жүрегі бар, өкпесі бар, екі бүйрегі бар, бауыры бар, ұйқы безі бар, және де көзі бар. Мінекей оның бәрі де трансплантацияға келетін жағдай. Осыған орай барлығымыз талқылап, бүгін бір ұғымға келсек,
Қазір елімізде 2250 адам бүйрек, 450 адам бауыр, 150-ге жуық адам жүрек ауыстыру отасын күтіп жүр. Ал 10-ға жуық адам жасанды тынсалу аппаратына қосулы жатыр. Оларға өкпе ауыстыру қажет. Балаларға да мәйіттік донорды пайдалану көзделген. Бүйрек, бауыр, жүрек ауыстыруды қажет ететін балалар да бар. Қазақстанда негізінен ағзаны ауыстыру оталары Астана мен Алматы қалаларында жасалады. Бұл тізімге жақында Ақтөбе қаласы да енуі мүмкін. Биылдың өзінде елімізде 300-ге жуық орган ауыстыру операциясының 30-ы Ақтөбеде жасалған. Жұлдыз Мирханова, Сергей Калашников, Тәулік. Жедел жәрдем бекетінің диспетчерлері сөйлесу мәнеріне жаттығу курстарынан өтеді. Бүгін Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медициналық университетінде 103 қызметінің диспетчерлері 3 күндік дәрісті бастады. Курсқа 20-ға жуық маман қатысып жатыр. Балқия Біртаева қалалық жедел жәрдем қызметінің тәжірибелі диспетчері жедел жәрдем тобында да жұмыс істеген. Соңғы 2 жыл фельдшер ретінде қоңырау қабылдайды. Айтуынша күніге 103 нөміріне 700-800 адам хабарласады. Бір диспетчер 200-ге жоқ қоңырау қабылдайды. Бүгінгі курстан біздер енді науқас пен диспетчердің арасындағы жаңа шақырыс кезіндегі келіспеушілікті соның орнын толтыру үшін осы курстың бізге көмегі болады деп сенемін. Жаңадан сөздер үйреніп атырмыз. Сосын жаңа өзімізді ұстауға, сол науқастың арасында науқасты шамалы ашуын басуға бізге өте көп вызып болады. Шақырыста өте көп, күніне 600-700-ге дейін барады. Соның бәрін ауыртпалығы шақырған кезде диспетчерге түседі. Науқастың әр түрлі болады, несі ауырып атқан адамға шақырғандықтан олардың көңілке әр түрлі болып кездеседі. Курсқа келушілерге аталмыш оқу орнының жанынан ашылған кәсіби оқыту орталығының оқытушылары сабақ береді. Үш күнде диспетчерлерге науқаспен сөйлесу мәнері, қоңырау шалушының сезімге берілмеу жағдайларын қадағалау үйретіледі. Сондай-ақ курс барысында мамандар жедел қоңырау қабылдап, мекен-жайды тез табу әдістерін үйренеді. Жаңағыдай сұрақтар қою, сұрақтар ең бірінші деген негізгі деген осы коммуникациялардың ең маңызды бөлімі ашық сұрақтар, ең бірінші ашық сұрақтарды қою, содан кейін альтернативті жабық сұрақтарды қою. Жабық сұрақта көбіне яғни жоқ немесе иә деген жауап береді. Ашық сұрақ қойса, яғни біз науқастың жалпы ойын біле аламыз. Негізі жалпы барлық науқас өзінің шағымын ашық айтатын болады. Көп сөзбен яғни диагноз қоюға, мысалы дәрігерлерге диагноз қоюға не болады. Қалалық жедел жәрдем бекетінің диспетчерлік желісі күні-түні жұмыс жасайды. Қоңырауды 6 диспетчер қабылдайды. Қараша айында қалада жедел жәрдем тобының кешігіп жетуінен 7 жасар бүлдіршін қайтыс болған еді. Оқиғадан соң жедел жәрдем бекетінің басшысы жұмыстан өз еркімен кетті. Биыл наурыз айында ғана жаңа ғимаратқа ие болған бекетті қазір Марат Жанқұлов басқарады. Медицина саласында 20 жылдан аса тәжірибесі бар маман халықтың наразылығын тудырған жедел жәрдем қызметінің жұмысын жолға қойып, өзгерістер енгізуге уәде берген. Келер жылдан бастап қала бойынша ауруханалар жанынан қосымша 3 жедел жәрдем бекеті ашылады. Жұлдыз Мирханова, Алексей Оразов, Тәулік. Ақтөбеде қолға алынған саңырауларға арналған видеодиспетчерлік қызмет жобасы қарқынды жұмыс істеп келеді. Бүгін Қазақ саңыраулар қоғамының төрайымы Зинаида Телеушева жоба жөнінде қоғам мүшелеріне толығырақ түсіндірді. 2015 жылдан бері өңірде қолданылып келе жатқан бұл қызметтің көмегіне биыл қазан айынан бері 300 адам жүгінген. Сегодня проводим мероприятие. Жоба жақсы жұмыс жасап келеді, тек біздің өңірде ғана енгізілді. Жақында Шымкент қаласына барып келдік. Біздің сурдо аудармашылардың жұмысымен таныстырдық. Жоба көпшілікке ұнады. Енді сурдо аудармашыларды барлық аудандарға жеткізсек деген жоспарымыз бар. Әзірге Қарғалы, Алға аудандары қамтамасыз етілді. 2015 жылы қолға алынған жоба арқылы сөйлей алмайтын жандар көмек ала алады. Мүгедектер бейне байланысы бар кез келген әлеуметтік желіні пайдаланып, желідегі сурдо аудармашыға қоңырау шалады. Биыл ғаламтор арқылы такси шақыртып, тіпті туыстарымен тілдесу тұрғысында көмек сұраушылар көбейген. Әзірге қоңырауды 2 сурдо аудармашы қабылдайды. Бұл бастамаға облыстық бюджеттен 6 миллион теңге бөлінді. Тиісті құрал жабдықтар алынып, ғаламтор ақысы төленген.
Ақтөбе облыстық төтенше жағдайлар департаменті сіздің назарыңызға салады. Үсік шалу ауа температурасы Цельсия бойынша 0 градусты құрағанда басталуы мүмкін. Үсік шалған жерлерді бірден жылытуға болмайды. Бұның салдарынан зақымданған аймақ жылдам қарайып, тері өліп кетеді. Қатты үсік шалғанда зақымданған жерді жылы затпен орап, жылы жерге жетуге тырысыңыз. Есіңізде болсын, үсік шалған жерлерді бірден ота жасау бөлімшесіне жүгінгенде ғана аман алып қалуға болады. Сақтанып жүріңіз. Ваши очки как способ увидеть мир. Ваши очки как выражение себя. Ваши очки как часть вашего образа. Эксперт оптика. Взгляните на жизнь по-новому. 11 микрорайон. Телефон 23-28-39. Диван диваниш салоны Мияс мебельден қонақ және жатын бөлмелеріне арналған жиһаздар ұсынады. Мінсіз сапа мен итальяндық сән. Дайындау кезінде бағалы ағаш түрлері мен массивтері пайдаланылады. Сонымен қатар ыңғайлы, классикалық жұмсақ жиһаз. Ресей мен Белоруссияның нағыз ағаш фабрикаларынан үстел мен орындықтардың ассортименті, түрлі сән үлгілері, көз тартарлық түстері мен 50%-ға дейінгі жеңілдік көптеген сатып алушыларды қуантары анық. Диван диваниш салоны Султан Сауда үйінде. Бадша, мука премиум класса. Время. Его начинаешь ценить, лишь когда узнаешь свой страшный диагноз. Время, которое уходит на вредные привычки и еду. Время, которое мы упускаем, игнорируя тревожные звонки. Скажите раку стоп. Найдите время хоть раз в году сходить к врачу. От 70 до 100% онкологических заболеваний излечимы на ранней стадии. Если вести здоровый образ жизни, риск заболеть снижается на треть.